1983 жылы Алматыда теңдесіз оқушылар мен пионерлер сарайы ашылған болатын. Дәл мына ғимарат 100-ден аса оқушылар үйірмесіне бағытталған. Ал бүгінде мұнда қанша үйірме жұмыс жасауда? Оқушылар сарайының алдағы жоспары қандай? Бүгінгі жас дәурен бағдарламасының кезекті саны осы әсем ғимараттың жұмысы мен жетістіктеріне арналмақ. Бұл әсем ғимараттың алғашқы кескін сызбасы сонау 1978 жылдан бастау алады. Сәулетшілер мен суретшілердің тоқтаған соңғы жобасы осы. Спиральды галактика іспеттес сарайдың барлық кеңселері орталық күмбез шатырлы салтанат сарайына бағынған. Бір қабырғаға шоғырланып, иіріліп таралған бұл ғимаратты жергілікті жұрт ұлу деп атап кеткен. Ал бүгінде күрделі жөндеуден өткен қосымша білім беру ордасы жаңа жоспармен тың өзгерістерге толы жұмысын жалғастыруда. Оқушылар сарайы биыл оқу жылынан бастап күрделі жөндеуден өткеннен кейін есігін ашып отыр. Күрделі жөндеуден кейін біздің балаларға жаңадан ашылған оқушылар сарайының есігі, спортқа келсек, ол жерде жаңадан бокс залы ашылды, жаңа көркем гимнастика залы жаңадан ашылды. Ең біздің ауыз толтырып айтатынымыз, соңғы 3-4 жыл істемей тұрған жүзу бассейні жұмысқа қосылды. Қазір балалардың барлығы жүзу бассейніне келіп қатысып, сол үйірмеде өздері қуанып жатыр. Қазіргі кезде оқушылар сарайында өзінің бұрыннан келе жатқан ән байқаулары, би байқаулары жұмыстарын жалғастырылып жатыр. Қаланың балалары біздің оқушылар сарайына келіп, өзінің өнерін, спорт және де басқа да үйірмелерге келіп қатысуына біздің есігіміз әрқашан ашық. Ғажайып ғимаратта балаларға арналған 101 үйірме қызмет көрсетеді. Түрлі саланы қамтитын үйірмелер кестесі екі ауысымда оқитын мектеп оқушыларына ыңғайлы етіп қойылған. Әр түрлі бағыт бойынша жұмыс жасайтын бөлімдерге қазіргі таңда шамамен 5225 бала қатысады. Менің атым Арғынбай Әлжан. Мен 12-ші мектептің 5-ші А сыныбында оқимын. Мен оқушылар сарайына әнге және биге барамын. Мен биде дүйсенбі, сәрсенбі және жұма күнде 9-дан 11-ге дейін қатысып жүрмін. Оқушылар сарайы тәрбие, білім, оқу біліктілігін қалыптастыруды ғана көздемейді. Балаларды ұжымдық өмірге баулып, қарым-қатынас мәдениетін қалыптастырады. Педагогтар тәрбиеленушілердің жеке дара қабілеттерін дамытуды көздейді. Соған орай, олардың бейімі мен қызығушылығын дамытуды мақсат тұтады. Әрбір жеке тұлға дүниетанымының қалыптасуын, адамгершілік қасиеттерінің еңбекке деген сүйіспеншілігінің артуына, жан-жақты жарасымды дамуына жағдай жасайды. Біздің үйірмелердің барлығы ақысыз қызмет көрсетеміз. Балалар бірінші жылдан келген балалар арасында шәкірттеріміз 6-7-8 жылға дейін қатысатын оқушыларымыз бар. Олар осы жерден өздерінің алған бағыттары бойынша Қазақстанның техникалық өнері спорт жағындағы оқу орындарына түсіп, өз жетістіктерімен бізді қуантып жатқандар бар. Биылғы жылын атап өтсек, біздің 3 оқушымыз Жүргенов академиясына оқуға түсті, 1 оқушымыз мемлекеттік Құрманғазы консерваториясына оқуға түсті. Тағы да арасында оқушылар эстрадиялық цирковой колледжіне және Чайковский училищесінде оқып жатқан балаларымыз бар. Олардың барлығы біздің оқушылар сарайында спорт саласы ерекше дамыған. Тәні саудың жаны сау демекші. Тәуелсіз елдің ертеңі болған бұл жеткіншектер мектептен тыс бос уақыттарын осы жаттығу залында өткізеді. Мысалы, мына жас өспірім болашақта елімізді әлемге танытар, чемпион болуды армандайды екен. Мен Баймолда Алмат осы бокс үйірмесіне қатысып жүрмін. Бұл Алматы оқушылар сарайында. Мен осы бокс үйірмесіне бір айдай қатысып қалдым. Сол бір айдың арасында мен көп деген заттар үйрендім. Өскен соң мен өз ағаларым сияқты Данияр Елеушінов немесе Серік Сапиев пен өзімнің ағам Бекзат Саттарханов сияқты болғым келеді. Мен бос уақыттарымда немесе кейбір уақыттарда осы жерге келіп жаттығу жасаймын.
Жыл сайын бұл ғимаратта халықаралық әлемдік деңгейде түрлі сала бойынша шаралар өткізіледі. Спорт денсаулық кепілі деген ұранды алға тартқан бұл бөлімнің мақтанар жетістіктері жетерлік. Баланың спортқа деген қызығушылығын оятып, салауатты өмір салтын насихаттау спорт бөлімінің басты мақсаты, дейді Айгүл Болатқызы. Біздің оқушылар сарайы спорт кешенінде қазіргі кезде 1200-ден астам оқушылар спорт түрімен айналысады. Қазіргі таңда біздің бұл спорт кешенде спорт түрінің 15 түрі бар. Алдыңғы қатарлы спорт шебері, спорт шеберіне үміткер, халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері сияқты педагогтарымыз жұмыс жасайды. Спорт түрлерін атап өтетін болсақ, ол мысалға годзюрю, карате, до, тэквондо, бокс үйірмесі, жақын арада баскетбол үйірмесі жаңадан ашылған болатын. 23 қарашадан бастап жүзу бассейні ашылды. Қазіргі кезде жүзу бассейніне 300 бала қатысып отыр. Одан басқа шахмат үйірмелері, көркем гимнастика үйірмесі бар. Жүзу далсақ, көркем гимнастика, бокс үйірмесі, тэквондо үйірмесіне балалардың қызығушылығы өте басым болып келеді. Жаттықтырушылар білім беру бағдарламаларына сәйкес сабақ жүргізеді. Спорт бөлімінің сабақтары тұлғаның жан жақты дамуына және бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеуге қосар үлесі зор. Осы оқушылар сарайында 2017 жылдан бері Окинава Годзюру Карате До үйірмесінің жаттықтырушысымын, Қарагүлгеу, екінші Даниэгермін. Бұл жерде бізде 6 жастан 17-18 жас аралығындағы балалар қатысады. Мен енді өзім спорт бөлімінде істегеннен кейін, әрине бізде бұрыннан істеп жатқан педагогтар бар, коллектив өте жақсы. Біздің балаларымыз өзімізде каратеден қалалық жарыстарға қатысады, республикалық жарыстарға қатысады, және международный халықаралық турнирлерге қатысып, жақсы дәрежеге жетіп жатыр. Болашақта еліміздің жаңағы беделін көтеретін, өзінің мысалы денсаулығы, жаңа физикалық тұрғыдан, рухани тұрғыдан біз енді балаларға өзіміздің шамамыз жеткенше сабағымызды беріп жатырмыз. Алдағы күнде біз өзіміздің шәкірттерімізден жақсы жетістіктер күтеміз және өзіміз Алла бұйыртса жақсы жаттықтырамыз деген үміттеміз балалардың барлығын. Ең бастысы балаға бұл жерде қызығушылық керек, содан кейін жаттықтырушымен баланың ортасында және ата-аналардың арасында өте бір-біріне деген қарым-қатынасты байланысы керек. Вот сол кезде бұл жерде жұмыс жақсы жүреді. Бала өзінің не істеп жүргенін, қандай жаттығуға келеді, соның барлығын түсінсе, ол бала арғата алып жалғастыруға өте мол мүмкіндік бар. Түрлі үйірмеге толы әмбебап сарайдың қызметіне ата-аналар да дән риза. Олар оқытушыларының патриоттық сезімді шыңдауға бағытталған ерен еңбегін ерекше бағалайды. Бұл оқушылар сарайына мен үш ұлым бар. Сол үшеуінде алып келем сабақтан тыс кезінде. Өте маған ұнайтыны, бұл жерде оқушыларға өте үлкен жағдай жасалынған. Балаларым жүзуге келеді және шахмат үйірмесіне келеді, ағылшын тіліне келеді. Әрдайым бұл жерде маған ұнайтын себебі барлық тегін және оқушыларға өте жағдайлары жоғары сапада жасалынған, ыңғайлы, өте керемет. Білім жағы да барлық сапалы. Көп ата-аналарға бұл өте қолайлы. Қазіргі кезде, мынандай заманда көп балалы аналарға балаларын жаңағы ақылы түрде апара алмайды. Осында алып келсе өте ыңғайлы, жақсы, маған өте ұнайды. Оқушыларды мейірімділікке тәрбиелеп, бала бойындағы рухани құндылықтарды дамытып, азаматтық және көшбасшылық қабілеттерін арттыру мақсатында жұмыс жасайтын бұл мекеме елімізге пайда келері сөзсіз. Алла істеріне береке бергей.